көрермен эфирде орта толсын. Бүгін студиямызға Шымкент қаласы бойынша аудандардың арасында мерейлі отбасы байқауы өтіп жатыр. Өздеріңізге белгілі. Сол байқаудың қалалық кезеңіне жолдама алған қатысушылардың бірі Бақтыбаевтар отбасы. Осы отбасының мүшелері Оразгүл Бақтыбаева ханым және Шыңғысхан Пайзолла мырза келіп отыр. Шыңғысхан мырза сіздің ұлыңыз ғой. Қош келдіңіздер. Қалдарыңыз қалай? Рахмет. Саламатсыздар ма? Енді мерейлі отбасы деп байқаудың аты айтып тұрғандай, бұл жалпы жанұяның басқаларға үлгі болу үшін, жанұяның үлгісін көрсету үшін, отбасылық институтты қалыптастыру үшін ұйымдастырылған байқау. Жалпы өздеріңіздің отбасыларыңыз туралы сұрағым келіп отыр ең әуелі. Үлкен әулет боларсыздар, иә? Сол жөнінде өзіңіз айтып берсеңіз. Иә, біз мынау Бақтыбаевтар отбасы осы мерейлі отбасы конкурсы болады дегеннен кейін сол конкурсқа қатысайық деп әрине жастардың бастамасымен конкурсқа қатысқан болатынбыз. Содан мына шүкір Еңбекші аудандық конкурстан жаңағы мәреге оза шауып жетіп қалалық мерейлі отбасы ұлттық конкурсына жолдама алып отырмыз. Енді не дейміз, біз енді біріншіден көп балалы отбасымыз. Менің ерім Бақтыбаев Сары бар болады. 43 жыл мектепте жұмыс деген ұстаз. Енді басын айтатын болсам, мен өзім бұрынғы Шымкент облысы Бөген ауданының тумасымын. Мектепті үздік бітіргеннен кейін Алматы қаласындағы қазіргі АГУ, бұрынғы Каспидің физика-математика факультетін күндізгі бөлімі үздік бітіріп, одан дипломменен қайтадан осы туған еліме оралып, сол жылы Бақтыбаев Сарбармен отау құрған болатынбыз. Содан бері міне тұрмыс құрғанымызға 43 жылға кетіп жатыр. Осы уақыт аралығында осы бала өсірдік, мектепте ұзақ жылға жұмыс істедік. Соның арқасында біз бір ерекше отбасы боламыз деп армандаған жоқпыз. Сол еңбегіміздің арқасында міне осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Бұған өте қуаныштымыз. Енді өзіңіздің жеке қызметтік жолыңызға тоқталайық. Өйткені қаншама мақтау қағаздарын алып келіпсіз, бұл бір бөлігі деп айтып жатырсыз. Есіміңіз мынау Қазақстанның алтын кітабы деген жинаққа енген екен. Осы жөнінде айтып өтсеңіз, өзіңіздің еңбек жолыңыз. Иә, сол 1980 жылы өткен ғасыр десек те болады. Сол жылдары отау құрған отбасым Бақтыбаевтар әулеті. Үлкен атамыз, енді атын айта берейік, Бақтыбай деген үлкен әулетке келін болып түстім. Бақтыбай деген атаның, атамыз мынау бұрынғы кеңестік заманның ең бір атқамінерлерінің бірі болған, үлкен ықпалды кісі болған. Міне сол кісінің үлкен ұлы Файзолла атам болады. Енді анамыз бар, міне сол кісінің ұлдың үлкені Сарбармен отау құрдым. Менің түскен жерім де өте елге абыройлы, білімді, сондай бір үлкен зиялы отбасыға келін болып түстім. Ол кісілер 6 ұл, 2 қыз тәрбиелеп өсірген. Сол 6 ұлдың үлкенінің, яғни үйдің ең үлкен келіні болып түстім. Бұның да өте рөлі үлкен. Атамыз туралы айтып өтетін болсам, ол кісі ұзақ жылдар бойы колхоздың сантехник болып қызмет істеген. Мына Сайрам ауданының құрметті азаматы болған. Ал анамыз 8 бала өсірген, үлкен елге сыйлы, шешен, өте ел басқаратындай адуын өте тамаша адам болған. Міне сол кісілердің тәрбиесін алдым. Ал енді өзімнің ата-анама тоқталып кетейін. Өзімнің әкем Жүрсінбек Төлек ұлы, Ұлы Отан соғысының ардагері болған, өте білімді кісі болған. Ол кісі де ел басқарған, колхозды басқарма болып қызмет атқарған. Ал анам Ұлман, оларда 8 ұл қыз дүниеге әкелген. Сол үлкен отбасыдан өніп шыққан қыз болатынмын. Анам өте ұсталыққа, шеберлікке өте жақын кісі болатын.
O kişilerin terbiyesi bizge öte ülken, ömrümüzge yol açtı. Әкем өте білімді кісі еді. Бүкіл ауыл аймақ әкемізден ақыл сұрап отыратын. Барлық жаңалықты біздің үйден жаңағы газеттерден жаңағы әкем арқылы біліп отыратын. Сондай отбасыдан шыққаным өте қуаныштымын. Ал енді ары қарай өмір жалғасып кете береді ғой. Жаңағы мектепке қызметке орналастық. Сөйтіп жаңағы жолдасым екеуміз 3 қыз, 2 ұл тәрбиелеп өсірдік. Мына қасымда енді қолы бос кішкентай ұлымды ертіп келіп отырмын бүгін. Жаңа балаларымызға барынша үздік оқуына, еңбеккер болуына, жаңағы мінезінің жайдары да көркем болуына барынша үлес қостық. Жоғарғы білімдер алды. Енді қазір оның бәрін атап өтейін. Сол жаңа еңбегіміз солай жалғасып кете берді. Мектепте мен физика математика пәнінің мұғалімі болып қызмет істедім. Жолдасым дене шынықтыру пәнінен бері жүріп, сонымен бірге мектепте оқушының меңгерушісі болды, мектеп директоры қызметін атқарды, қазір құрметті демалыста. Бүгінгі мынау кездесуге бір іссапарға шығып, сол уақыт болмай келе алмай қалды. Сондықтан ұлыммен келіп отырмын. Ал өзім еңбек жолым туралы сұрап өттің. 2008 жылы мына балабақшалар қолға алына бастады ғой. Сол кезде Сайрам ауданындағы Нұрбөбек балабақшасының меңгерушісі болып тағайындалдым. Сол бақшаның аяққа тұруына, жаңағы жалпы дамуына, жас бүлдіршіндерге жаңағы ақыл ойын дамытуға, білімін дамытуға ұзақ еңбек еттім. Сол балабақшадан 2018 жылы зейнеткерлікке шықтым. Бірақ қазір де еңбектен қолы үзілген жоқпын. Сол жылы жаңағы сол үрдісті арға жалғастырып, балабақша ашып, жеке балабақшаны қазір меңгеріп отырмын. 25 адамға жұмыс беріп отырмын. 150 балаға тәрбие жасап, қамқорлық жасап, оқу білім үйретіп отырған жайымыз бар. Керемет, ісіңізге береке тілейміз. Енді Шыңғыс хан мырзаға да сөз кезегін берейік. Өзіңіздің отбасыңыз туралы айтып берсеңіз. Одан кейін сіздің ата-анаңыздың сізге берген ең үлкен өнегесі қандай? Осындай сұрақ қойғым келіп отыр. Менің ата-анамның маған берген тәрбиесі осы өмірдегі маған басты ең үлкен сыйлық болды. Менің әке-шешем сияқты адамдар мен үшін, жеке мен үшін өте жоғары деңгейде деп айта аламын. Кішкентайымнан ең үлкен мейірімді маған сыйлады әкешем. Тек қана тәрбиемен ғана емес, біліммен де, әкемде, мамамда педагог адамдар болғандықтан үлкен білім сыйлады. Сол білімнің арқасында 2011 жылы Қазақ ұлттық университетінде механика математика факультетінде информационный система мамандығын қызылмен бітірдім, грантпен. Ол білімді ары қарай жалғастырып, қайттан ауылға, үйге, әкешемнің қасына келіп, екінші жоғары оқу Халықта достық университетінде юридический заңгер мамандығын бітірдім. Осы соның бәрі өз біліммен әкешемнің еңбегінің арқасында маған құйған білімі тәрбиесінің арқасында бітіріп, сол жетістіктерге жетіп отырған жайым бар. Ел арасында негізі көптеген екіұдай пікірлер бар. Ұл баланы ата-анасы қатты еркелетпеу керек дейді, бетімен жібермеу керек дейді, оны еңбекке баулу керек, мейірім көрсетпеу керек деген сияқты сондай бір кеңестер айтып жатады. Негізі сізді ата-анаңыз нақты қандай методикамен тәрбиеледі деп ойлайсыз? Әлде нақты бір баланс ұстады ма? Өте керемет методикамен тәрбиеледі деп ойлаймын. Әкем керек жерде ер жігітке беретін тәрбиені де берді. Өте үлкен мейірімді де танытты. Мен ойлаймын, болашақта әке атанғаннан кейін бұл сұраққа жауап таба беремін деп ойлаймын. Бірақ әкем мен шешемнің тәрбиесіне сол тәрбиені дұрыс деп санаймын өзім. Рахмет айтамын. Иә, кішкентай
кичкентайбыз дедим ғой. Еркелеттік уақытында ана қазақта сөз бар ғой. Баланы 5 жасқа дейін еркелет дейді. Одан кейін 11 жасқа шейін барынша қолдай жұмса дейді. 11-ден асқаннан кейін досындай сырлас дегендей сол методика бізде қалыптасқан еркелеттік уақытында. Енді бұл жерде үлкендерім туралы айтып кетейін. Бізде балаларымыздың төлі Индира, ол қазір 40 жасқа келіп қалды десем де болады. Ол қазгуде мектепті алтын медальмен бітірді. Мына осы Шымкент қаласындағы дарынды балалар мектебін үздік бітіріп, грант алғаш шыққан жылы Алматы қаласына қазгудың механика математика факультетінің грант бөліміне түсіп, оны қызыл дипломмен бітіріп шықты. Одан кейін сол жерде ары қарай магистратураға түсіп, оны да қызыл дипломмен бітіріп шықты. Одан кейін қаржыгер мамандығын алып, қазір осы Шымкент қаласында тұрады. 3 баласы бар. Отбасылы жоғары оқу орнында сабақ береді. Екінші қызым Жанна, ол да жаңа дарынды балалар мектебін үздік бітірген. Оның таңдауы медицинаға түсті. Ол Алматы қаласындағы Асфендияров атындағы медицина университетінің емдеу ісі факультетіне түсіп, қызыл дипломын бітірді. Одан кейін ол жаңа интернатурасын оқыды, резидентурасын жақсы бітіріп шығып, үлкен дәрежелерге, ғылыми дәрежелер алды, атақтар алды. Сөйтіп Алматы қаласында тұрады, отбасылы, 4 балапаны бар. Қазір сол Алматы қаласында үлкен бір ауруханада беделді дәрігер болып істейді. Одан кейінгі ұлым Еркін, Бақтыбаев Еркін. Ол да осы дарынды балалар мектебін үздік бітіргеннен кейін, ол да жаңа медицинаны таңдады, сөйтіп грант бөліміне түсіп, ол да емдеу ісі факультетін үздік бітіріп, одан жаңа шетелдерде оқып келді, бірнеше елдерде үлкен өзінің білімін жалғастырып, ғылыми атақтарын көтеріп, қазіргі таңда отбасылы 4 бөпесі бар, осы Шымкент қаласындағы облыстық ауруханада дәрігер болып жұмыс істейді. Төртіншім Гүлнұр. Ол да грант бөлімінде оқыған, бірінші құдай, екінші әйтеуір біздің де ықпалымыз болған шығар. Өзім математик болғаннан кейін, математика, физика жағынан да, басқа пәндерден де біраз көмегіміз тиді. Сөйтіп ол жаңағы ақпараттық жүйелерді бітіріп, грант бөлімінде. Одан екінші дипломын алды, математика жағын таңдаған қызым болды. Сөйтіп қазіргі таңда, ол да магистратураны бітіріп алды АГУ-де. Қазіргі таңда Алматы қаласында үлкен бір оқу орнында математиканы сабақ береді. Сонымен былай қарап тұрсам, өзіміз ұстаздар отбасымыз ғой. Балаларымыздың үшеуі біздің ізімізді қуыпты. Үлкені Бидера, одан жаңа Шыңғыс математик, одан жаңа қызым Гүлнұр математик. А сонымен бірге келінім Айдана, ол да өзіміздің жолымызды қуып, ол да жаңағы математика, экономика жағының маманы, қазіргі таңда балабақша меңгерушісі болып қызмет атқарады. Міне балаларым туралы осындай. Жалпы бәрі отбасылы, бәрі көз тимесін деп айтайық, өйткені бұл бір отбасының, бір әулеттің балалары барлығы отбасылық жағынан да, карьера жағынан да өзінің жолын тауып кетуі сирек негізі. Біздің елде, біздің қоғамда балалардың барлығын осындай білімді, білікті, тәрбиелі етіп жеткізу үшін қандай күш салдыңыз? Сыры неде деп сұрағым келіп тұр ғой. Өте жақсы. Әлде бұл генге байланысты ма? Мысалы, сіз де жолдасыңыз да оқыған, көзі ашық адамсыздар. Әлде барынша дамытуға тырысыңыздар ма балаларыңызды? Дұрыс айтасыз. Енді қазақта сөз бар ғой, тектілік деген. Шын айтқанда бұл текке байланысты деп ойлаймын. Біріншіден, жаңа мен айтып өттім ғой, менің әкем өте білімді кісі болған. Мектепте ұстазда болған, енді қазір қысқартып айтып жатырмыз ғой. Анам да мектепте мұғалім болып істеген. Анам сонау Москвада жаңағы баяғыда көрмелер болатын, халықтардың көрмесін апарып, 10 күндіктер болатын, сол көрмеге қатысқан анам. Айтып отыратын, Лениннің мавзолейіне кірдік деген сияқты. Сондай жерден өсіп шықтым мен. Менің өзімнің қазіргі өмірде ағам, сіңілім бар, қалғандары өнер болып кеткен. Олар да өте білімді болып, жоғары оқу орнын алып, үшеуміз де физик-математик маманымыз. Яғни біз өзіміз шыққан жағымда да сондай бір білімділікке құштарлық бар. Ал келген жерім туралы жаңа айттым, бұл кісілер де бәрі оқыған, жаңағы жолдасымның барлық інілері де, жаңа әпке қарындастарының бәрі жоғары білім алған, бәрі қызметте адамдар. Соның әсері деп ойлаймын. Бәрібір жаңағы не дейді анау, балапан ұядан не көрсе ұшқанда соны іледі дегендей,
жүргөн жеринин баары сол оңкой билимге кумар, жана билимди кадрин билетин адамдар болгон кийин балдарга да анын асири бар деп ойлойм биринчиден. Ал экинчиден арине устаз болгондон кийин биздин балага беретинбиз билим кой. Тек гана билим алыңдар, билимди мыңды жагат деп үнөмү айтып отурабыз. Жумуста да, үйдө да анын асири бар деп ойлойм. Одан кийин арине бул кезде мен балдардан эч кандай убактымды аямадым. Бар күчүмдү, бар кубатымды осы балдарымдын билимди болууна арнадым. Агайымда солай болду. Энди жаңа грант бөлүмдө окуду деп бизди гранттын мамасы деген атак берди бизге. Гранттын мамасы, гранттын папасы деп ул кезде грант жаңадан чыгып аткан кез, колу жеткендер грантка жетип жатты. Ал кийин сал анын кадыры кете баштады го. Сол алгачкы кезде өтө бир таза, нагыз грант эгелери чыккан болатын. Мен сол грант эгелер менен балдарым болду. Анын бери оңойлуктан келген жок. Жаңагы билим эринбей, сонун аркасында бул эмгектин аркасында келди. Казіргі таңда өзіңіз білесіз, қазақ отбасыларының трагедиясы деп айтамыз, жаңағы келін мен ененің арасындағы кикілжіңдер бір-бірін күндеу, білмеймін, ұрсу, тіпті трагедиялық жағдайларға да алып келіп жатыр, е? Өзіне қол жұмсайды деген сияқты, немесе отбасында зорлық-зомбылық көреді деген сияқты. Осы нәрсеге білімсіздік себеп болуы мүмкін бе, қалай ойлайсыз? Білімді өзіңіз де енді білімді азамат, білімді кісілердің келіні болдым дедіңіз. Білімді азаматтардың отбасында осындай кикілжіңдер бола ма? Енді бұл жерде әлде түсіндіңіз ғой, түсіндім, иә. Негізі білім деген өте қымбат асыл нәрсе деп ойлаймын. Сен мысалға көзің ашық болып, көп нәрсе оқысаң, көп нәрсені білсең, көп нәрседен ләззат алсаң, жаңа баятамыз айтқандай, сен көп нәрсеге жаңа талпынсаң, сен өмірдің қадірін білесің. Әрбір мынау өтіп жатқан әрбір сағаттың, әрбір секундтың қадірін білесің. Оны білген адам, мен ойымша, ешқандай кикілжіңге, алтын уақытын ұрыс-керіске қимайды деп ойлаймын. Ал енді оқымай кейбір адамдар енді бәріне бірдей топырақ шашуға болмайды дегенменен жаңағыдай әртүрлі адамдар бар ғой өзің айтқандай ішкілікке салынып кетеді кейбіреулер басқа бір теріс қылықтарға олар үшін өмірдің мәнін олар түсінбейді өмірлік ұстанымдары жоқ та олардың оларда енді уақыт қалай өтсе де оларға мен бәрібір деп ойлаймын ондай бетін аулақ қылсын біздің балаларымызға да айтатынымыз сол немеремізге де айтатынымыз сол білімді болыңдар өмірдің қадірін біліңдер алтын уақыттарыңды дұрыс пайдаланыңдар деп отырамыз. Жаңа сөз арасында айтып кеттім ғой, жаңағы 5 баламнан 15 немерем бар. 15 немеремнің алды міне биыл 11-ші класс бітіргелі отыр. Бәрі оқу озаттары, спортқа жақсы қатысады, шахматқа қатысады, биге қатысады, домбыраға қатысады деген сияқты. Осы бастан барынша немерелерге де біз көңілді бөліп отырмыз. Ал қазірден қарамасаңыз, енді ертең ол балалар соған қарай кетіп қалады ғой. Теріс тәрбие алса өмірде соған қарай қисайып кетіп қалуы мүмкін ғой сондықтан жаңа шыбықты түзу өсірсең түзу әдемі шынар ағаш өседі демекші оған көп көңіл бөліп отырамыз жақсы олай болса Шыңғысхан мырза Оразгүл ханым осымен сұхбатымызды шегіне жеткізейік сөз соңында айтарларыңыз жалпы отбасы туралы айтарларыңыз болса мархабат өзіңіз отбасын құрғансыз ба Шыңғысхан мырза жоқ мен әлі бойдақпын Құдай қаласа деп тұрсын. Болашақта апа анаңызбен, әкеңізбен бірге тұрасыз ғой, иә? Құдай қаласа. Скоро будущем дейді ғой. Сол кездегі жалпы өзіңіздің келіндеріңізбен қарым қатынасыңыз қалай? Осы жөнінде айтып беріңіз. Иә, мен жаңа айтып отырмын ғой. Келінім жаңағы жоғары білімді, 4 баласы бар. Келін деген бір үйдің қызы ғой. Өз қызым, өзімнің үш қызым, үш үйдің келіні отырғандықтан мен ол келінімді де өз қызымдай көрем. Бірақ қызымыз деп айтпаймыз, қыз деуге болмайды, себебі келіннің аты келін. Иә, ол келінім өте тәрбиелі, шайымыз дайын, төсегіміз салулы, жақсы. Келінмен бәріне үлгереді дейсіз. Үлгереді, мен келініме барынша өзімнің өнерімді, білімімді бәрін үйретіп отырамын. Жақсы барлығы. Енді сөзің соңына да мен өзім туралы жаңағы кішкене айтып өттік қой енді грамоталарымыз міне жаңағыдай алып келдім иә енді мына менің жаңа өзіңнің сұрақта алдында қойып жатсың ғой жаңағы неңізді көрсетіңіз деген сияқты
Қазақстанның ғылым және білім министрінің грамотасымен марапатталғанмын. 2016 жылы мына Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдық төсбелгімен марапатталғанмын. Президенттік медальменен. Білім беру ісіндегі ұлағат ұстаз Ирина Бегушин деген сияқты бірнеше медальдармен марапатталдық. Жаңа 21 жылы 2021 жылы алтын кітаптың главный кейіпкері болдық. Енді сонымен бірге енді қол бос кезде спортпен айналысамын, шахмат ойнаймын. Мектеп аралық әртүрлі сайыстарда жүлделі орындарға ие боламыз. Домбырада кітап оқимын, өлең жазғанды ұнатамын. Киім тігіп, құрап-құрап, тоқыма тоқимын. Бір мезгіл табиғат аясында болып, бау-бақша гүлдермен сырласқанды да ұнатамын. Енді мен өзім кішкене түртерім бар. Өзім кішкене мына отбасым туралы шығарып келген өлеңім бар еді, соны оқып берейін. Мен киелі отбасым жайлы ойымды өз жүрегімнен шыққан мына өлең жолдар, өлең шумақтарымен көмкергім келеді, Лаура. Құлағымыз сізде. Отбасым, кіші отаным құтты мекен, азаматым сарбармен көңілім кең. Еш асылға тең көрмес бес балам бар, өмірдің қымбат сыйы Құдай берген. Немеремен әр күнім мереке үшін, ұрпақпенен қуанышқа кенелерсің. Биік ұстап тәрбие бірлік туын, өркен жайып жанұям өне берсін. Арманына әрбір жан жетер болса, ақылы ата-анадан өтер болса, Қазақстан мәңгілік жайнай береді, әрбір шағын мемлекет бекем болса, деп аяқтағым келеді. Керемет. Ұйқастары мағынасы өте әдемі екен. Студияға уақыт бөліп келгендеріңізге рахмет. Уақыттарыңызды қиып, сіздерге байқаудың, мерейлі отбасы байқауының қалалық кезеңінде тек қана сәттілік тілейміз, отбасыларыңызға амандық, береке тілейміз. Келіп ой бөліскендеріңізге алғыс. Қымбатты көрермен, рахмет. Осымен біздің айдарымыз соңына жетті. Арнадан ауыспаңыздар.